сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар бүгін біз бесінші сынып математикасының натурал сандар және нөл тақырыбының с тобының есептерін шығаратын боламыз ал енді соның 13 үшінші есебінен бастасақ көп қабатты үйдегі пәтерлердің есіктерінің сыртындағы пәтер нөмірін көрсететін сан металл цифрлардан құрастырылады егер осы үйде 120 пәтер болса барлық пәтерлер нөмірін көрсететін сандар неше металл цифрлардан құрастырылады дейді енді бізде цифрлардың қатарын жасатын болсақ бірден тоғызға дейінгі пәтерлерді біз бірден тоғызға дейінгі сандармен белгілейміз сонда бізде тоғыз металл цифр қолданылды 10 және 99 сандардың арасында 90 сан бар әрбір 90 санға біз 2 цифрдан құртатын болғандықтан 2 металл цифрдан есептегенде әрқайсысына 90-ды көбейтеміз екіге болады ол 180 болады енді бізде 99-дан кейін 100 деген сан басталады. 100-ден 120-ға дейінгі пәтерлерді номерлеуіміз керек. Сонда 100-ден 120-ға дейін бізде 21 цифр бар. 100-дің өзін қосайыз есептегенде. Сонда 21-ді біз көбейтеміз 3-ке. Себебі 100-ден бастап әр қайсысында бізде 3 цифрдан бар. 3 цифрдан болғандықтан біз әр қайсына 3 цифрдан қолданамыз. Әр қайсына 3 металл цифрдан құртқан кезде бізде жиырма бірді көбейтеміз үшке ол алпыс үшті береді енді бі? жалпы есептейтін болсақ бізде бірден тоғызға дейінгі сандарды номерлеу үшін тоғыз цифр құрттық оннан 99-ға дейінгі цифрларды номерлеу үшін жүз сексен санын құрттық ал енді жүзден жүз жиырмаға дейінгі цифрларды номерлеу үшін біз алпыс үш цифр құрттық сонда тоғызды қосамыз жүз сексенге оған қосамыз алпыс үшті үшеуін қосатын болсақ бізде екі екі деген сан шығады демек жауабы бізде ә, барлық пәтерлерді номерлеу үшін металл цифрлар саны 252 керек екен ал енді он бесінші есепке назар аударайық ол жерде бізде кітап үшінші беттен бастап үш цифрмен номерленген дейді жалпы кітаптың беттерін өрнектеуге бізде 1315 цифры цифр қолданған екен кітапта неше бет бар екенін табуымыз керек оны шығару үшін біз алдымен үш цифрынан бастайық 3 цифрынан біз 9-ға дейін өрнектеуіміз керек. Алдымен біз 3 цифрынан бастайық. Демек, 3-ші беті 3 цифрымен басталған. Енді 3 цифрын аламыз. Және одан 3 цифрынан 9-ға дейінгі аралықталайық. 3-ші беттен 9-ші бетке дейінгі сандарды өрнектеуге бізде неше цифр қолданғанын анықтайық бұл жерде барлығында бір бір цифрдан қолданылады демек осы сандарды өрнектеуге бізде жалпы жеті сан қолданды демек жеті бетті өрнектеуге бізде жеті цифр қолданды тоғызыншы беттен кейін бізде оныншы бет басталады демек ол он цифрмен өрнектеледі демек оныншы беттен бастап тоқсан тоғызыншы бетке дейін бізде барлығында екі цифрдан қолданылады демек оннан тоқсан тоғызға дейінгі беттер санында әр бетіне екі цифрдан қолданылады енді оннан 99-ға дейін бізде жалпы 90 бет бар Оның өзін қоса есептегенде демек бізде 90 бет болатын болса оның әр қайсысына бізде екі цифрдан кететін болса біз тоқсанды көбейтеміз екіге болады сонда жүз сексен деген мәнді аламыз ал енді жүзден бастап бізде үш цифрдан қолданылатын сандар кетеді енді біз мынаны есептейік бізде тоқсан тоғыз бетті өрнектеуімізге Жалпы 7 цифр және 180 цифр кетті. Яны 180-ге қосамыз 7-ні. Сонда бізде болады 187. Үшінші беттен 99-ші бетке дейін барлық сандарды өрнектеуге бізде 187 цифр қолданылды. Ал бізде барлық цифрлар саны 1315. Сондықтан біз 1315-тен азайтамыз 187-ні. Сонда 187-ні азайтқан кезде бізде, бізде 1128 деген мән алынады. Демек 100-ші беттен бастап бізде 1128 цифр қолданылады екен. Енді 100-ші беттен бастап осы цифрлар саны қолданылады болса, және әрбір бетке 3 цифрдан кететіні белгілі болса, біз 1128-і 3-ке бөлес аламыз. Сонда 1128-і неше бет болатыны белгілі болады сонда 1128-і 3-ке бөлетін болсақ 376 деген мәнді аламыз яғни 376 бет бізде бар екен демек 100-ден бастап 376 бет бізде бар екен сонда 100-дің өзінің қоса есептегенде бізде 375 болады демек 1128 цифр бізде 3 цифрдан қолданғанда 376 бетті өрнектеуге жетеді. Демек 100-дің өзін қоса есептеген кезде бізде барлығы 375 бет бар екен. Демек 375-ке біз қосамыз оған дейінгі 90 бетті және бізде кітап 3-ші беттен бастап өрнектелді. Сонымен жалпы саны бұл жерде тағы 10 бет бар. Енді 10 бет және 90 бет және 375 бетті бір-біріне қосқан кезде бізде 375 және оған қосамыз. Ең бірінші беттен бастап, бірінші бет өрнектелмесе де бізде ол бет бар. Себебі кітап бізде 3-ші беттен ғана бастап өрнектелген. Яғни бірінші беттен 9-ші бетке дейін бізде жалпы 10 бет бар. Сонымен 375-ке қосамыз 90-ды, оған қосамыз 10-ды, бізде болады 475 бет. Демек жауабы бізде 475 бет бар екен жаوابы 475 бет